Баланың тілі неге қазақша емес, немесе тілі кеш шығады? Бүгінде бұл әр қазақ отбасының трагедиясына айналды. Тілі балдыр батпақ ұрпақ өсіп келеді қазір. Мұның айқын себебі смартфон, ал қаламгерлер қауымы бүлдіршіндерге арналған кітаптардың аз болуы соған жеткізді дейді. Шынымен солай ма? Тілшімізді тыңдайық. Баланың көңілі гаджетте. Бұл жағдай күнделікті көрініске айналды. Күні-түні қолынан телефон түспейтін бүлдіршін кітап оқи ма? Үлкендер осыған алаң. Ол үшін алдымен кітап дүкендеріндегі балаларға арналған қазақ тілді басылымдарды көбейту керек. Бұл жазушы Толымбек Әбдірайымның пікірі. Қаламгердің өзі де жас оқырмандарға арнап біраз шығарма жазды. Алайда еңбектің мазмұны ғана емес, бағасы мен безендірілуіне көңіл бөлінсе дейді. Кітап дүкенінен шықтым. Тек қана орысша кітаптар, қазақша кітаптар жоқ. Орысша, шетел әдебиеті, орыс әдебиеті балаларға арналған толып тұр. Көрдіңіз бе? Ана Николай Носовтың кітабын алыңыз, Эдуард Успенскийдің кез келгенін алыңыз. Әдемі. Балалар түгілі үлкендердің өзі қызығады. Көрдіңіз бе? Ата-аналармен бірге еріп барған бала бірінші анау сыртына қарайды. Тауар ғой ол. Кітап тауар. Сыртына қарайды. Безендіруіне қарайды. Соның кейін барып ішіне үңіледі. Ішіндегі мән, мазмұнына, мағынасынан. Сондықтан кәдімгідей кәмпит дей, сондай әдемі болу керек. Балалар әдебиеті десе, ойға бірден балдырған журналы оралады. Барлық бала алдырған, айналайын балдырған деп тақпақтата жөнелетін балақайлардың алды бүгінде бір әулеттің атасы. Жарты ғасырдан астам тарихы бар басылым оқырман талабына сай жаңарған, десе де түйткілдер де жоқ емес. Бастауында Мұзафар Әлімбаев, Тұманбай Молдағалиев секілді қазақтың марғасқа жазушылары тұрған журнал 300-400 мың данамен шығатын. Қазіргі таралымы 10 мың ғана. Оның өзінде сұраушыға жеткізуде олқылық көп. Журналды шығарамыз әр айдың 10-на дейін. Сол журналды апарып тиісті орындарға тапсырылады. Тиісті орындар пойызбен болсын, самолетпен болсын, бүткіл республикамызға аула-аулаға таралып атады. Осы жерде біздің таралымның осындай төмендеп кетуіне осы біздің поштаның жұмысының нашарлығы да кедергі жасап жатыр. Сол мінеде тұрған Нұрсұлтан қаласына 20-25 күн барып дегенде әрең барып жетеді. Ал сонда сіз сұрап отқан жаңа ауылдың баласы қарай алады, ауылдың баласы екі айдан кейін алады балдырғанды. Айына бір шығатын журналды дайындауға редакцияға 25 автор көмектеседі. Дені кейін таныла бастаған қыз жігіттер. Сондықтан елде балалар тақырыбына жазатын қаламгер аз деуге келмес дейді Дүйсен Мағлымов. Басты мәселе талапты жастарды қолдау мен ынталандыру жағы кемшін. Қарағандыда Ернұр Сейдахмет деген жігіт бар, Қызылорда Қуат Адис деген жігіт бар, Олжас Қасым деген жігіт Астанада отыр. Балдырғанда қаламақы бар, енді қаламақының мөлшері көп төмен, енді балдырғанның бір нөмірі 75 мың теңге. Оның ішінде 20 авторға бөлсеміз, 75 мыңды, 25 авторға. Сонда өзіңіз есептей беріңіз бір авторға қаншадан тиетінін. Ананың тілі ана сүтімен беріледі дейміз. Алайда бұл тәмсілдің де мән маңызы жоғалып барады. Себебі бүгінде баланың тілін ата-ана емес, смартфон қалыптастырып жатқан жайы бар. Соның салдарынан тілі шатпақ, ойы ұшқары ұрпақ көбейді. Мұны мамандар да растап отыр. 4-5 жастан асқан балалардың сөйлеу тілін тежелуде көп кездеседі қазіргі таңда. Ата-аналарға енді баласымен көбінесе үй жағдайында қарым-қатынасқа түсу, жаңағы тек қана смартфон бермей, балалармен қызықты кітаптар қарау, суреттер қарау. Яғни солар арқылы сөйлеу тілін дамытуға болады. Ал қазақ тілін үйренудің үлкен мектебі болуға тиіс кітаптардың жағдайын айттық. Қайтпек керек. Балалар әдебиетін дамытуға қазір көңіл бөлінбесе, көгерімдердің өз тілінен өзі жерінетін түрі бар. Мұны министрлік те қаперге алыпты. Осы себепті 2021 жылда балалар әдебиетін қолдау жылы деп жариялады. Сөйтіп қазақ ақын жазушыларының 33 кітабын жарыққа шығаруды көздеп отыр. Әлеуметтік маңызды әдебиет түрлері арқылы шығарылады бұл кітаптар. Мемлекеттік республикалық бюджеттің қолдауымен сол себепті қазіргі кезде жоспар бойынша 33 кітап жарыққа шығады деп күтілуде. Жалпы қазақстандық ақын жазушылардың шығармаларын қолдау үшін биылғы жылы байқау өткізіледі. Үздік балалар әдебиеті, үздік балалар әдебиетінің жаңағы әдебиетіндегі үздік шығармалар. Әлгінде ғана жазушы айтқан компетти кітаптың бірі мына менің қолымда тұр. Мұнда балақайларға арналған тақпақтар, соған сай суреттер берілген. Бала түгілі ересектің назарын өзіне бірден аударады. Өкініштісі сол, бұл кітап тек орыс тілінде ғана жазылған. Ал біздегі тілек өз қара домалақтарымызда осындай компетти кітаптан құр қалмаса екен. Қазақ тіліндегі кітап індетіп іздесең табылар, бірақ аз, тым аз. Назерке Тоқжан, Ербол Дайыров, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24.